Кішкентай ханзада. Антуан де Сент-Экзюпери. Баяғыда бір бала ұшқыш болуды армандаған екен. Кішкентай кезінде ол бір сурет салды. Ішіне піл кіріп кеткен жылан. Бірақ үлкендер оны түсінбеді. «Бұл жай ғана шляпа ғой», деді. Сол кезде бала ойлайды. Үлкендер ештеңені түсінбейді екен. Сөйтіп өсті, ұшқыш болды. Шөл дала. Ұшақ апатқа ұшырайды. Ұшқыш жалғыз өзі шөлде жүреді. Су жоқ, азық жоқ. Енді не істеймін? Осы кезде жанынан кішкентай бір дауыс шығады. Сәлем, маған бір қой суретін салып берші. Сен кімсің өзі? Мен кішкентай ханзадамын. Б612 атты кішкентай ғаламшардан келдім. Ал, қане, қой салып берші. Ұшқыш әртүрлі сурет салады. Бірақ ханзадаға ұнамайды. Ақыры қораптың суретін салады. Міне, бұл қорап, ішінде сенің қойын отыр. Дәл осыны қаладым, алақай. Кішкентай ханзада өзінің ғаламшары туралы айтып берді. Ол жерде қауіпті баобабтар өседі екен. Егер дер кезінде жұлып тастамасан, бүкіл ғаламшарды басып кетеді. Бірақ бір күні ол ерекше раушан гүлін көрді. Ханзада: Сен өте әдемісің. Раушан: Әрине, сен мені қорғауың керек. Сен мен үшін құнқағар да жасап бер. Раушанның мінезі қиын еді. Ханзада ренжіді де басқа ғаламшарға саяхатқа аттанды. Ол көптеген ғаламшарға барды. Бірінде өзіне бағынғысы келген хан отырды. Бірінде тек мақтау естігісі келген даңқұмар отырды. Басқасында жұлдыздарды санап, бәрі менікі деп жүрген бай адам болды. Ханзада: Үлкендер бәрі бір түрлі екен. Сөйтіп ханзада жерге келді. Шөл далада ол жыланға жолықты. Жылан айтады: Егер үйінді сағынсан, маған айт. Мен сені қайтарып жіберемін. Ханзада үндемей кетеді. Кейін ол бір бақта сансыз раушандарды көрді. Ханзада мұңайып: Сонда менің раушаным ерекше емес пе? Сол кезде оған түлкі кездеседі. Түлкі айтады: Сенің раушаның өте ерекше. Сен оған күтім жасадың. Сен оны қорғадың, бауыр бастың. Ханзада ойланып: Мен сенімен ойнағым келеді. Түлкі: Олай болмайды. Алдымен мені қолға үйретуін керек. Ханзада: Қолға үйрету деген не? Ол байланыс. Сен маған бауыр басасың, мен саған бауыр басамын. Сонда сен үшін мен әлемдегі жалғыз түлкі боламын. Екеуі дос болып кетеді. Түлкі құпия сөзін айтады: Ең маңыздыны көзбен көре алмайсың, тек жүрекпен ғана. Және ұмытпа, сен біреуді қолға үйретсең, оған мәңгі жауаптысың. Ханзада жыланға қайта оралады. Уақытым келді. Мен өзімнің раушаныма оралуым керек. Ұшқыш қайғырып: Жоқ, кетпе! Ханзада жымиып: Мен кетсем де, сен әр жұлдыздарға қарағанда менің күлкімді естисің. Жылан оны шағып алады.
ұшқыш үйіне оралды. Кейде түнде аспанға қарап тұрады. Әр жұлдыздың ар жағында кішкентай ханзаданың күлкісі естілгендей болады. Бірақ, балалар, есте сақтаңдар, ең бастыны көзбен көре алмайсың, тек жүрекпен ғана.